Кемеңгер мен Жанелді жұп болғандарымен шын жүректен құттықтап қояйық. Құрмет көрермен, YouTube желісіне міндетті жаза кетіңіздер ізгі тілек ниеттеріңізді. Енді жұғысты болсын, және де сәл-пәл жұғысты бола алмай жатқан бізде Бота мен Самғат бар ғой. Енді екеуіңде әдейі алып отырмын, бір жағынан құттықтауға, екінші жағынан өз ойларыңды құрбыңа, досыңа қандай кеңес бересің деген. Мен Самғаттың жылағанына біраз кішкене елжіреп қалды жүрегіміздің барлығы. Сен өзің шок болып отқан шығарсың, Кемеңгер? Жоқ. Жалпы Самғат өзі сондай эмоциональный жігіт, негізінде бір жүрегіне қатты бір нәрсе ауыр тиетін болса, ол эмоциясын іште ұстай алмайды. Жалпы білмеймін, қазір өзімнің басымнан өткенді айтайыншы, негізі менде қатты гордость деген нәрсе болды. Ішінде бар нәрсені мен мойындау деген нәрсе маған өте қатты қиын болды. Білмеймін, ол нәрседен мен ұялдым ба, әлде білмеймін, басқа нәрсе болды ма. И сол нәрсені алып тастаса екен деймін да. Жалпы тек қана Самғатқа емес, басқа да егер де іште сезімдеріңіз болса, ол нәрседен ұялмай ашық түрде айтуларыңызды сұраймын. Жанел, жаңа айтып жатсың ғой, осы сосын қыз сендерді қуады. Сенікі ғой уже, Жанел, негізінде айтып жатсың ғой, Бота дұрыс шешім қабылда деп. Қандай шешім қабылдауға кеңес бересің жалпы Ботаға? Жалпы енді махаббат екі жақтан да болғаннан кейін менің ойымша, Бота, например, қазір қырсығып ренжіп отыр ғой, Самғатқа негізі таныстық тоқтататын, Самғаттың білген жоқ негізі Бота бар ғой. Ол ойлады, там, обычно сора қазір екеуміз татуласамыз деген сияқты ойлап ниеттеніп отырған болатын. Сол себепті бізде қатты таңғалдық, таныстық тоқтайды деген кезде, сол кезде де жылаған болатынбыз. Қазір де жүрегіміз елжіреп отыр. Мен ойлаймын, өйтіп екеуінде де сезім болғаннан кейін іштегі сезімді деп тұншықтырып өлтіре берме, бірге болғандары дұрыс деп ойлаймын. Сол себепті Ботаға айттым да, например, я деп айтшы деген сияқты, бір мүмкіндік беріп көрші деген сияқты. Бәлкім сол кезде осы сезімдерін білу үшін, бәлкім осы жаңа таныс тоқтауы керек пе деп ойлаймын. Иә, қазір жалпы қырсықтықтың әжесі мен атасы сөйлеп отыр ғой, бізді тыңдаңдар. Иә, негізінде жігіт пен қызды біздің қатысушылар арасындағы бір жұптар пайда болатын болса, екі жаққа кетіп қалса, үміткерлер арқылы сезімдеріңді ашуға тырысасыңдар. Неге? Байқұс, үміткерлерде обал, Нұрболат, қайтарың бар ма жалпы? Бірауызсыз кешірім сұрау әлде ондай жоқ? Иә, мен негізі Нұрболаттан шын жүрегімнен кешірім сұраймын, бірақ мен бұндай болады деп ойлаған жоқпын. Мен де қанша жерден ішімде сәл енді ойбай, дәу сезім болды деп айта алмаймын. Енді тартылыс болды, сәл сезім болды деген сияқты, бірақ ол нәрсені мен білдім, екеумізде болашақ жоқ екенін, жаңағы мінезіміз келмейтінін білгеннен кейін мен ойымды бәлкім басқа адамға бұратын болсам, сол адамға сезім бәлкім ашылып кетеді деген оймен жүрдім да. Негізі менде өмірімде такой работает, ол схема рабочая деп. Нұрболат пен Кемеңгер салыстырдың ба шынында? Екеуін жаңағы жасаған қадамдарын, қылықтарын, сөздерін, іс қимылдарын. Негіз жалпы я салыстырдым, енді мен өзім де ойландым, халықта көбі жазып жатыр, біреуі Кемеңгер таңда десе, біреуі Нұрболат таңда дейді. Например, көп сөздер айтылды, Кемеңгерге екі рет шанс бердің, бағалаған жоқ қой деген сияқты. Енді осы үшінші шансты бағалайды деген сенімдемін. Есіп отыр Испаниялықсы? Екі құлағы да сенде ол, жүрегі де сенде ол. Екеуіңе бір күшті сұрақ қойғым келіп отыр, қаншалықты сағындыңдар бір-біріңді, айтыңдаршы. Андай ғой, енді Кемеңгерді сағынғаны білмеді де, сағынышы. Тыңдыз, андай ғой, іште бір кездесіп қаламыз да, бір құшақтап амандасайын дейсің де, бүйтіп өткен жоқ өмірімізде. Еще бүйтеді ғой, келеді да құшақтайын дейді, мен бүйтіп итеремін да, қолымды беремін да, соған мә деп кәдімгідей ренжитіні бар. Бірақ мен өзімді барынша тыйдым, яғни мен өйтіп өзім сағынып жүргенімді өйтіп көрсеткім келген жоқ. Қанша жерден, не знаю, бұрынғы қарым қатынаста енді соншалықты көп көрсетіп қойғаннан кейін, не дұрыс емес, жанында қазіргі жетім отырғаннан кейін оны жүрегін сезеді дейді, бір бірін сезіп қосылған екі жұбымыз ғой. Алдағы уақытта енді бұл жұптық сақинасы, үйлену сақинасы болады деген үміттемін. Ал Ботаның жауабы қандай? Үміткер қабылдаймын жоқ па? Сәлден кейін бір болады. Ботаны ешқандай үміткер бүгін әзірше дейміз бе, не дейміз, таңдаған жоқ. Самғаттың қарсылығын құрмет көрермен өздеріңіз көрдіңіздер. Ал осы мәселе бойынша Лара не дейді екенін ерсен білеміз. Және Бота мен Самғаттың арасындағы махаббат, сезім өшпегені анық. Көз жастарының өзі бір көрсеткіш болып тұр ғой, тіпті Самғаттың өз жылап отқанына кәдімгі жүрегіміз ауырып кетті. Лараның көзқарасы қалай, оның барлығын білеміз алдағы уақытта. Ал қазір жаңа үміткермен жалғастырайық, шымылдық жабылсын. Қалай ойлайсыздар, үміткер кімге келді?
Ботаға. Венера ханым, мен ойымша көптен күткен Мариямға келген сияқты, көңіл күйі болмай жүр соңғы күндер. Мариям. Менің ойымша Ақкенжеге келген сияқты. Ақкенже? Қуанышты боламын маған келсе, бірақ мен ойымша Күмсайға келген сияқты. Самғат Ботаға келді. Шах мырза, мен ойымша Мариямға үміткер келген сияқты. Бүгін бір күшті болып киініп келген, өзі бір үміткер келетін сияқты. Мен ойымша жаңа әділетсіздік болып қалған сияқты, бәрібір мен де қалайтын едім Ботаның басқа таныстығын Самғаттың көргенін. Бәлкім Ботаға келді ме? Оның барлығымыз иә экранға назар аударып көріп алсақ, иә. Пысық, шалқау. Пысық, шалқау. Егер де сен өмірде белсенді болсаң, мені таңдап кел. Қалайсың, Мария? Өте әдем болып тұрсың. Шүкір. Рахмет. Ким үлгін ерекше екен деп айтайықшы. Рахмет. Иә? Негізі бүгін сезгендей осылай киініп келіптің ғой, күнде енді обычный киіммен келем ғой. Жарасымды болып тұр, иә, Мария? Рахмет. Енді күттің бе бүгін? Негізі осы соңғы 2-3 күнде былай күтіп дайындалып жүрген. Келетін шығар деп, енді бүгін кеш айтқаннан кейін, неге сенбей отқам ғой, келмейтін шығар деп, кеш айтқаннан кейін сендім. Сіздер өзіра кемеңгерді көріп кел деп тағайындап қойдыңыздар ау деме? Барлық үміткерді кәдімгідей анықтап айтып жүр ғой соңғы кездері. А, кемеңгер? Дұрыс қой енді, кемеңгер де TikTok-та отырады, көріп келер де TikTok-та отырады. Сол жақтан үйренгені ғой енді. Жоқ, Шах мырза, мен қазір TikTok желісіне көп кірмей жүрмін. Ондай қатты бір уақытым болып жүрген жоқ. Білмеймін, жалпы. Сезіп тұрған сияқты болам да, и сол адам атын айтсам, сол білмеймін, әйтеуір уже 6-шы сыма дәріс шығып отыр. Осылай, иә, жақсылығын сеніп бізбен бірге бөлісіп жүре бер, кемеңгер. Ал Мариям, талаптарыңды еске түсірейікші, ортаға шықпағалы біраз уақыт болды ғой. Иә, талаптарымыз таудай енді. Соған қарағанда үміткерлер көбінесе қорқыныш бола ма, жазатын адамдар көп, саған барайын, бірақ қабылдамай қоймайсың ба дегендей. Енді мен оларға жауап та беріп жүрген жоғым, білмеймін. Я ее не видену деп жүрме бәрі. Иә, мүмкін солай ойлайтын шығар. Көрем сенде қандай адам келгенін. Көрейік, көрейік, ортаға шақырайық, келіңіз. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіздер ме, құрметті жүргізушілер, қатысушылар, перденің атындағы ару қыз, көгілдір экран алдындағы көрермендер, барлықтарыңызға сәлем. Саламатсыз ба? Мерекеңіз құтты болсын. Рахмет, сіздер де барлықтарыңызды мерекемен құттықтаймын, көктемгі күшті мереке құтты болсын. Құтты болсын. Рахмет. Жайғасыңыз, енді дауысы деген қандай, иә? Ау, енді отырсақ болады. Бой. Тәшіркіна, есіміңіз кім, танысайық? Есімім Сұлтан, жасым 29-да. Сұлтан 29-да. Немен айналсыз, қай өңірдің тумасыз? Құрылыс компаниясында жұмыс жасаймын. Керемет. Қандай қызметте? Директор болып. Директор болғанда өзінің жеке компаниям емес, жалдамалы. Бөлімшесінің директорыс. Яғни? Жоқ, компанияның атқарушы директоры. Ол да осал бір позиция емес. Қараш, құрылыс компаниясының директоры келді саған. Қай өңірденсіз? Жамбыл облысынан, Қордай деген жерден. Қордайдан. Руыңыз дулат шамасыз. Ау. Руыңыз дулат па? Жоқ, Найман. Наймансыз ба? Ой, Қордайдан естіп жүрсіз. Әкем Өскеменнен. А? Әкем Өскеменнен. Е, дұрыс, дұрыс. Тамырыңыз шығыстан екен. Негізі наймандар өзіме жүрегіме жақын. Үйде. Иә, қош келдіңіз, Сұлтан. Ой, ой, Мариям, осы бір сөзді айтпасаң да болатын еді. Енді әзілдеп отырмын ғой, Шах мырза. Мен солай әзілдеп сөйлеймін енді. Мен таңдап келгеніңізге рахмет айтамын ең бірінші. Енді сұрақты сырт келбеттен бастайық. Бойыңыз қанша? Бойым 165 сантиметр. 185. Уайымдама, бойым ұзын. Келбетім қалай, арықтау келген деп айтса болады. Аха, спортпен шұғылданасыз ба? Иә, спортпен шұғылданамын. Қандай түрімен? Әр нәрсенің бәрін бір көріп.
футбол да ойнап, шахмат, шахмат. Вау, қандай керемет. Бокс, күрес. Вау, күшті. Негізі, мені қай жақтан көрдіңіз, бақыладыңыз? Сізді, әде... айтайыншы, сізді мен кеше көрдім. Ше, бұл бағдарламан ешқашан көрмеген алдында. Өтіргеме шын. Әр демал сайын бір мейрам болған кездерде мен қаладан шығып, қаладан тыс жерде өткізгенді ұнатамын десе болды, бір табиғатқа шығып, ет қорып. Кеше де тура солай, кешке бір досым мене барып, айте деген жерде тұрады. Бүгін тауға барып, бір ет қорып, жеп келеміз ба деген жоспар болған. Мені қайдан көрдіңіз? Кеше сол айтып отырмын, көршілермен жерге қойын, көршілермен бір телефон көріп, күліп отыр екен. Сол бір болайықты көріп отыр екен. Сол жерден сені көр, сен деп сөйлейінші, бола ма? Иә. Сені көрдім. Кім не көріп отырсыңдар, не істеу керек дедім. Сөйтіп осылай-осылай үміткер деп кішігірім теориясын түсіндіріп жіберді. Вау. Заявка жібердім, бірақ ешкім жауап бермеді. Звондадым. Бұны ертең мен демалыс күнім, жұмысқа бармаймын, ертең барып танысып келейінші Мариямен дедім. Жоқ, ертең үміткер көп, ертең келе алмайсыз дедім, бастығыңа телефон бер дедім. Содан кейін маған хабарласты. Содан кейін бір жігіт алды, айттым мен осылай-осылай, ертең барып Мариямен танысқым келеді. Қорқпаңдар, уайымдамай, неғымай, емін-еркін барып танысып, жақсы танысып келемін дедім. Содан келдім. Негізі әзірге жақын жігіт сияқты, позитивный сондай, маған сондай адамдар өте қатты ұнайды. Дұрыс қой, өзін айман бокспен шұғылданады, әзіл дейді. Иә. Бұйырып тұр. Жоқ, бірақ бұл әзіл емес, шынымен сол қаскелен жақтан келіп отырмын. Қаскелен топ! Жалпы Сұлтан, мен сізге қош келдіңіз деген келіп отыр. Жалпы Мариямды таңдап келген бір үш себебіңіз айта кетесіз ба? Қандай бір жақсы қасиеттері бар деген сияқты? Жақсы қасиет білмеймін, көргеннен бірден ұнады, бір несіңіз өте бір необычный ғой, бір түрі ерекше, көздері де ұнады, кірпіктері де, шашы да, саусағына сиген маникюрі да. Соған емес, мынандай бір кішкене ақ, өте аккуратный. Ет сөйлеген өзін өзі ұстағаны, шақмаза айт. Дауыс ырғағы, күлгені, білмеймін, бірден өзіме сондай жағымды болды. Мәриям, шымылдықты ашпай жатыпсың. Мені ұялтып тастады ғой. Әдемі сөйлеп отыр жігіт Шахмырза. Бар нәрсені айтып отыр ғой. Жігіт енді отбасы, ағайыны, туыстары. Иә, сіз отбасыңызбен бірге тұрасыз ба, қайда тұрасыз? Жоқ, Алматыда жалғыз тұрамын. Кейде бауырым келіп... Жеке пәтерім еді. Жоқ, баспанам, Алматыда баспанам жоқ. Бірден айтып қояйын. Көлігіңіз? Көлігімде жоқ, баспанам да көлігімде жоқ. Көлігім болған жақын арада сатуға тура келді. Бір кішігірім, айттым ғой жаңа, жалдамалы жұмыскер болып істеп жүрмін. Енді кішігірім өзім бір кәсібім бастайын деп, жардым айтпай қояйын оны. Соған қаражат жеткіліксіз болып, қазір көліксіз жүрмін. Бірақ инвестиция жасадыңыз, дұрыс қой енді? Жоқ, инвестиция емес, оны да өзімнің құрылысыма жұмсап жатырмын ғой қазір. Ерікті, жалпы Мариямға осындай үміткер келгеніне қуаныштымын. Жалпы енді 5-ші маусымның қыздарына Сұлтандар беріп отырғанына да қуаныштымын. Жалпы Сұлтан, қош келдіңіз. Жасыңыз 29-да екен, осыған дейін мүмкін ажырасқан шығарсыз, ара қатынасыңыз болған шығар, айта кетсеңіз. Ажыраспағам, әйелім үйде отыр. Үйленбегем де ажыраспағам да, қарым қатынас әрине болды, бірақ Алматы үлкен қаланың проблемасы деп атаймын мен оны. Адам көп, танысатын жер жоқ. Мысалы, клубта танысқан ол әйел болатын таныстыққа жарамайды. Ауылда болса, мысалы, бір таныстан таныс шығып, жақсы танысып алуға болады. Ал қалада, мен көшеде кетіп бара жатырмын, бір қызды көрдім, ұнады маған. Мысалы, көшеде кетіп бара жатып, бір қызды ұнаттым. Мен оны ешқашан көрмеймін. Бүгін көрдім ба, мен оны басқа ешқашан көре алмаймын. Бүйтіп қолынан ұстап келмесе, мен танысайық деп айтпасам. Бірақ енді олай айтуға дәтін бармайды, сол үшін үлкен қалан проблемасы дегенім осы. Алдыңғы жолы Мариям бір ашығынан айтайын, Данияр Сафинға бір сезімін ашқандай болдында, бірақ соңында сен доспыз деп айтып, бір жылы жауап қоя салғансың, бірақ қазір негізінде өзің жүрегің бос па? Иә, әрине мен жүрегім бос. Біз Даниярмен айрылысқанымызға уже бір жарым жылдың көлемі болды ғой.
адамды ұмталатын уақыт деп ойлаймын. Ол уақыт мен жай ғана бір жақсы сәттер орын алғанымен бөліскен болатынмын. Адамның жақсылығын айтып нұры тасысын дейді ғой. Сол себепті жақсы жақтарын ғана айттым. Сол эфирден кейін хабарласқан ба еді? Жай ма, тыныштық па, барлығы жақсы ма сенде, Мариям деп? Иә, біз сөйлесіп тұрамыз дос ретінде, өйткені қанша уақытта жиі сөйлесіп тұрасыздар? Бір 2-3 күнде бір рет. Енді звандап емес. 2-3 күнде бір рет? Звандап емес, бір жұмыс жаймен прямойға кіру деген сияқты. Ал сіздің көзқарасыңыз қалай, иә, Султан? Мысалы, Мариям өткен ара қатынасындағы болған ер азаматпен 2-3 күнде бір байланысқа шығып тұрса, қал жағдайын білісіп тұрса? Өткен жігіттермен хабарласып тұрса, мен көзқарасым қандай? Өткен жігіттермен емес, нақты бір ер азамат бар, дос ретінде араласамыз, кейде хабарласып, жағдайымызды сұрап тұрамыз дейді. Енді бәрін бір сызықшамен, бір сызғышпен бірге теңестірмей қойық. Ол досымен қарым қатынасына байланысты ғой. Ара қатынасына байланысты. Сіздің қарсылығыңыз болмайды ма? Енді тым жақын болып бараса, әрине, мен алдымай қойшы, өте қызғаншақ адаммын. Өте қызғаншақ. Нені, бірақ ашығын айтып, қарсылық те емес бұл жерде. Күдік болады ғой кәдімгідей. Жоқ, бір енді бірге оқыған класстастары, группаластары, басқа қаладан бір таныстары болса, хабарлассақ қарсы емеспін. Ол сұрақты бір басқаша қою керек сияқты. Бұрынғы ғашықтар, ғашықтығы тоқтағаннан кейін, таныстығы тоқтағаннан кейін дос болып қалу мүмкін бе? Тек ондай бұрынғы ғашықтармен емес, жалпы қыз бен жігіттің ортасында достық болуы мүмкін дегенге мен сенбеймін. Сенбейді? Сенбеймін. Сен сенесің бе, Мәриям, мысалы? Иә, сенемін, өйткені бұрынғы ғашықтар дос бола алады. Иә. Білмеймін енді, менің ақ көңілдігім шығар, әйтеуір мен ондайға сенемін. Білмеймін, неге ұрыспай арылса, жақсы бір-бірін дос ретінде түсінсе, неге ол дос болмасқа? Өйткені біздің ара қатынасымыз достықтан басталды ғой, Шах мырза. Біз бірінші дос болып араластық, содан кейін барып жүріп көрдік, одан кейін қайтып дос болып қалдық. Енді күнде бір жақын араласып, телефонмен 2 сағат сөйлесіп ондай жоқ. Жай ғана қалың қалай деген. Султан, қош келдіңіз. Егер де болашақта бір аралары өте керемет болып кетсе, жалпы сол досымен бірақ сен өзің жақын араласып, былай қызғанбауға да болатын сияқты негізі. Жоқ. Былай сырттай қарап қызғанып жүргеннен қарағанда сол досымен лучше жақынырақ араласып, бет-бет сөйлесіп, иә, солай да дұрыс болады мен ойымша. Сұрақ қоя кетейін. Олай дұрыс болуы мүмкін, бірақ мен айтып отырмын ғой, мен өзім сондай адаммын, тым қызғаншақпын. Екіншіден, кез мен өзім жігіт бола тұра, мен қыздардың көбісінен байқаған әңгімем, естігенім сол. Ой, бұл достық болуы мүмкін, біз онымен тек араласамыз, ал мен өзім жігіт бола тұра, ондай болуы мүмкін емес екенін білемін. Әр жігіттің ойындағы бар нәрсе. Султан, сізге бір сұрақ қойсам бола ма? Сіз қызғаншақпын қатты деп жатырсыз ғой. Қызғаншақ, қызғанған кезде сіз қалай көрсетесіз? Мысалы, ашуланасыз ба, әлде жай ғана түсіндіріп айтасыз ба? Ол да ситуацияға байланысты. Ашуланам, бірақ ашуланғанымды кейде ішімде ұстап, сөйлесуге тырысамын, кейде ішімде ұстай алмай кішкене. Мен сұрақ қоя кетсем бола ма? Султан, қош келдің, бауырым. Мені қорқытып отыр кішкене. Кім? Мариям, саған тиіспен қорқытпашы? Жоқ, Султанға сұрақ қоя кетейін дедім жалпы. Келген кезде иә, ерекше кірдіңіз де, но бірақ ерекшелікті сақтап қалу қалпында ма? Сіз түсінбедім, мысалы, ас болсын, тамақтан отырсыз ғой қазір. Ол өзіңізге деген сенімділікті арттыратын зат па, или қарныңыз ашып тұр ма? Не деген? Жа, жүзім жеп отырсыз да сіз? Қобалжығаннан аузым кеуіп кішкене. А, қобалжыған кезде жүзім жейтініңіз бар ма? Жүзім емес, енді қасымда су жоқ. Енді құпия емес шығар, мына жерде отырған адамның енді кез келгені қобалжу деген. Жоқ, маған қызық негізі осы уақытқа ондай нәрсе көрмегеннен кейін соны сұрап отырамын. Енді мен де бірінші рет отырмын, күнде сендер сияқты отырған жоқпын, кешіріңдер. Иә, анда сонда жүзім жегенде тұрған не бар екен, иә? Жүзімнен артығын жасағандар да бар ғой. Сонымен шымылдық ашылған кезде Мәриям қандай әсерде болады жарнамадан кейін? Thank you.
Ортада жаңа таныстық. Султан есімді үміткер, жасы 29 жаста. Мариямды таңдап келді. Бұрын соңды үйленбеген дейді ер азамат. Мариям, жаңағы бір жарнамада сұрап отырсың ғой, не алып келді жігіт, не болып отыр, не әңгіме айтып отырсыздар деп. Көруге дайынсың ба жігітті? Иә, дайын. Ендеше шымылдық ашылсын. Ана жудыңыз ба? Күшті болып тұрсын. Иә? Сатып алған күйінде осылай алып келдіңіз бе? Жоқ, жартысын жуып қойдым. Жартысын? Қай жартысын? Оны қалай жейді енді қазір? Жуып же, ішің ауырады. Султан, қош келдіңіз. Міне ресми танысып отырсыз. Қалай бір-бірлеріңіз, әсерлеріңіз? Өте күшті, керемет. Телефоннан көрген бір бөлек, телевизордан көрген бір бөлек. Бай, түрі көрген. Көйлегі қалай екен? Сіз үшін киіп келді бүгін. Көйлегі де, көзі де. Елқам. Рахмет. Жоқ, шын, өте бір необычный внешностьтен өте ұнады. Рахмет. Мен ұялып қалдым, жақсы, не айтатын? Мен де. Онда әңгімелесіңіздер. Кеттік. Үш күн бөлмесін, әңгімелесіңіздер. Қош келдіңіз, көп рахмет. Танып келгеніңізге. Деп, сұрақтарыңыз бар болса. Сіз деп сөйлеп кетесіз. Сен деп алып бағана. Той саласына ешқандай қатысыңыз жоқ па? Той, жоқ. Негізі өзіңіздің мінезіңізді қалай сипаттап берер едіңіз? Мен просто сізді жақыннан тану үшін енді жаңа қызғаншақпын деп айтып қалдыңыз ғой. Мен кішкене қорқамын қызғаншағандардан. Неге? Білмеймін, өте қатты қызғанса, ұрыстың барлығы содан болатын сияқты. Ал мен өзім конфликтіне емеспін да. Кокетка емес болсаңыз, ұрыс болмайды онда. Конфликтке жоқпын. А, конфликтке. Бірақ жауабың дұрыс, кокетка болмасаң ұрыс болмайды. Осы айтасың негізі. А сен кокеткасың ба негізі? Білмеймін. Жоқ, кокетка деген түсініп отырмын. Білемін, иә, түсініп отырмын әрине. Ол не ол онда? Шахмырза, ондай әдетім жоқ. Енді білмеймін, қызға бұрынғы ара қатынасымда просто солай көрді да мен енді. Біреу менің көзқарасым көздерімнің түсіне байланысты ма білмеймін, кішкене адамға қараған кезде бір флиртовать тұтқан сияқты көзқарас болатын сияқты шығар мүмкін. Бірақ көрермен жазатын Мәриям көзімен жеу атырын. Иә. Сол көзбен қарап көрші қазір. Мәриям, так, 1-2-3 ұялмай, давай, кеттік. 1-2-3 кеттік. Мен негізі өзімнің осы әңгіме айтып отырған кезде осылай қарап отырамын, адамның көзіне тіке қараймын. Сол себепті солай көрінетін шығар, бірақ негізі олай емес. Жігітті көзімен атысып отырған қыры. Жоқ, көздерің шынымен өте ерекше, өте ерекше. Рахмет. Ең бірінші назар аударғаным сол сенің көздерің еді. Кейін қарадым, мен де өзін өзі ұстағаны да, сөйлегені де. Айтып отырмын ғой, дауыс ырғағы мен күлкісіне дейін бәрі жағымды болып көрініп. Енді сырт келбетіне бола бағалап келген шығарсың, е? Иә, ол да. Енді әңгіменің ашығын айту керек қой, жан дүние дегенде эфирден көре алмайсың ғой енді. Біріншіден көрмегем, көріп үлгермедім, мен соны ары қарай жанның сырын ашайық, көрейік деп. Ал енді сырт келбет жайлы әңгіме басталса, мысалы, жігіттің сырт келбеті сенің талғамынан шыға ма? Иә. Күлкіңіз әдемі екен. Не бар нәрсені бар деп айтпасқа Шахмырза, иә, сымбатты. Енді мен көбінесе адамның, мен үшін бірінші орында, яғни адамның түрінен де маңызды нәрсесі, ол позитивный болып жүргені, күліп жан жағына күлкі сыйлап өткені, мен өзім тұйық адамдардың қатарына жатамын негізі, көп сөйлемеймін.
Сол себепті менің қасымда осындай әзілдеп жүретін адам болса, мен үшін ол плюс деп айтсам болады. Мариям, саған бір сұрақ қойғым келіп тұр. Алдыңғы үміткер келген кезде мен типажымдағы жігіт емес деп айтқан болатын, иә? Ал қазір келіп отқан үміткер сен типажындағы жігіт болсаң айтып кетсең. Ой, рахмет кемеңгер. Жаңа ғана қойып едім осы сұрақты негізі. Жаңа ғана қойдым. Енді Жанелдің қасында отырғанда құлағың естіп. Инсерт келбетіне қарағанда сымбатты деп айттым ғой. Жан дүниесін енді танысып жатсақ енді біле жатармыз. Негізі сізге сұрағым 29-дасыз ғой. Қанша уақытта үйленіп кетуге дайынсыз? Сізге мысалы 1-2 ай уақыт қалай? Аль Пачино ма, сондай бір актер бар еді ғой, 3 күннен кейін үйленіп кеткен. Осыған сажалеешь деген қалай, қазақша біреу сұраған ғой, не жалеешь, 3-ақ күн үшін үйленгеніне жалею деген 2 күн жоғалтып алғаным ба. Сол сияқты енді бізде 3 күн емес, енді бір мен үшін 3 ай жеткілікті деп ойлаймын. Как раз жаздың аяғына дейін үлгеріп. Жалпы өзіңнің тәжірибеңде үйленуге дейін барғандықта ара қатынас болып па еді? Ара қатынастар болған, бірақ үйленуге дейін барған. Жоқ, ондай болмады. Жас болдым, ақмақ болдым. Бағаламадым, жоғалтып алдым. Бағаламадым, жоғалтып алдым. Бағаламадым, жоғалтып алдым. Ал қазір тұрақтандым, ақыл тоқтаттым, қазір дайынмын деп ойлайсың? Сөйтіп ойлаймын, есептеймін. Негізі білмеймін, өз ойымда әлі сол студент бала сияқтымын, оқуды қалай бітірдім. Сол қалып сияқтым, бірақ уже 30-ға келіп қалдым. 30-дан асқаннан кейін кішкене өзім үшін ішкі және сыртқа да өзгеріс болу керек деп ойлаймын. И өзімді өзім кішкене өзгертіп, эволюцияға әкелуге тырысып жүрмін. Жалпы мамандығыңыз қандай? Қандай оқуда оқыдыңыз? Негізі электриктің оқуында оқыдым. Мамандық бойынша істеп, былай-былай, енді солай. Жұлдыз жорамалыңыз қандай? Жұлдыз жорамал? Скорпион, кибер гороскоп бойынша соңғы күн кибер стрелец болып кетеді. Оңай болған сеніге сенбе оған. Сенбе оған? Жоқ, сенбе дегенде. Скорпион болғаннан кейін сенбе дейсің оған деп. Жоқ, менің анам скорпион, бірақ маған ұнайды скорпиондар. Мен жақсы тіл тапсам деп айтсам. А сен өзің кім едің? Ракпын. А солай ма? Мен Сұлтанға бір сұрақ қойып өтейінші. Бағана сіз жарқ етіп шыға келдіңіз ғой, ол сізде бұрыннан баяғыдан бар қасиет па? Сол туралы айтып. Не дедің? Жарқ етіп шыға келдіңіз ғой, вау деген сияқты. Аха. Біреулер болады, бірден ашылмайды. Сізде қай кезден бар ол қасиет? А, көпшілсің бе дейді ғой. Қолымды көтергенім ба? Жоқ, ол да бір мысалы. Жоқ, ол менің ойымша, я мен түсіндім сұрағын. Не үшін? Енді менің ойымша жұмыс бабына байланысты. Жұмыстағы табысым, қол астындағы адамдардың табысы, менің жұмысымның жемісті болуы, ол тікелей менің қалай өз ойымды емін еркін осылай адамдар арасында қысылмай ойымды жеткізуге байланысты. Сен соң жаста кіші болған соң көп адамдар менсінбейді, үлкен адамдармен өзіңді қоя білу керек дейсің ғой. Иә, сол үшін мүмкін сол маған кішкене опыт болып мына жерде оңай болған шығар деп ойлаймын. Негізі жігіттің бір басқарушы тәжірибесі бар екендігі көрініп тұр. Сен жалпы бағынуға дайынсың ба отбасында? Иә. Мен күйеуім егер де барлығын жасап бір болады ғой, енді активный адамдар сондай болып жүрсе, мен қатты қуанатын едім. Жоқ, мен басымды қатырмайтын едім. Бағын деп жатқан жоқпын. Мысалы, менің ойымша қыздардың жаңағы екі түрі болады. Кейбіреулері кәдімгі өз айтқанын жүргізумен әлек, кәдімгі менің өзімнің жоспарым бар деп. Екінші қыздардың түрі, олар өздері шешім қабылдағысы келіп, табиғатынан келмейді. Шын мәнінде мен үшін шешім қабылдай алатын біреу болса, мен толығымен соған бәрін беретін едім деп. Бүкіл жаңағы бүкіл билікті соған беретін едім деп ойлайды. Сен сол қайсына жатасың? Негізі мен нумерология деген бар ғой дүние, соның барлығында лидермін деп шығады да, бірақ мен негізі басымды қатырғым келмейді көп нәрсеге. Негізі мектептен бері старысты болып сөйтіп не істеген мен, бірақ соңғы кезде басымды көп нәрсеге қатырғым келмейді. Мен қасымда күйеуім болып сол шешім қабылдаса, мен жарайды дей саламын. Бәлкім Сұлтан сенің болашақ тірегің бе, иә? Кім біледі? Және Сұлтан айтып отырсыз ғой, барлық сіздің айтқан сипаттамаларыңыз сырт келбетіне байланысты. Мариаммен жақынырақ танысып, иә, ішкі жан дүниесін толықтай білуге, Мариам, өзің айтып беруге қалай қарайсыздар? Сырласу кафесіне сіздерді шығарып салсақ? Иә, жалғасады таныстық. Тансық жалғасады, онда гүлің мен жүзіміңді алып, жүзік демекші, иә, тез арада жүзік болсыншы. Жүзіміңді алып, иә, Сырлас кафесіне бара ғой. Болып кеттік қой.
Thank you.